Use of English 7b. Modals. Exercise 1, page 78. Modal verbs. Modaldік етістіктер. Obligation, necessity, permission, prohibition, request, suggestion, advice, Modaldік етістіктер. Міндеттеме, қажеттілік, рұқсат беру, немесе рұқсат алу, тыйым салу, сұрау, рұқсат сұрау, ұсыныс беру, және кеңес беру кездерінде қолданылады. obligation, necessity, permission, prohibition, request, suggestion, advice, Сөйлемнің құрылымы келесідей болады. Сөйлемде ең әуелі есімдіктер тұрады. Есімдіктерден кейін модальдік етістіктер. Модальдік етістіктерден кейін негізгі етістік тұрады. You must go. You must read. You mustn't drive. We mustn't go. Егер де есімдіктер үшінші жақта болатын болса, he, she, модальдік етістік have to, has to формасына ауысады. She has to. She doesn't have to. He has to. He doesn't have to. Яғни реті келесідей болады. Есімдік, модальдік етістік, негізгі етістік. Мирас has to. Мирас doesn't have to. Мирас doesn't have to go to school. You mustn't leave your bags on the plane when you get off. Сіз сумкаларыңызды қалдырмау керексіз. Самолеттан шыққан кезде. You must learn to drive safely. Машина айдауды абайлап үйрену керексіз. You have to drive on the left in the UK. Британияда жолдың сол жағынан жүру керексіз. Зарина doesn't have to run for the train. Зарина поездға асықпаса да болады. Келесі модальдік етістіктер can, may, might, could. Бұл модальдік етістіктер рұқсат беру немесе рұқсат алу, мүмкіндік беру немесе мүмкіндік алу, қабілетін білдіру кезінде қолданылады. Сөйлемнің ішінде модальдік етістіктер есімдіктер мен негізгі етістіктің арасында тұрады. You can ride my bike to school. I may be one of the best students on this college. I could see much better several years ago. He might be having lunch.
He may, might, could come with us. Сұраулы сөйлемдерде модальдік етістіктер сөйлемнің бас жағына өтеді. Яғни can, may, might, could. Could we, could you. Яғни бірінші модальдік етістік, одан кейін есімдік, одан кейін негізгі етістік, сұрақ белгісі. Can I ride your bike to school? Could I park my bike here? May I come in? May, might, could he come with us?